Батыс қазақстандық жастар рухани жаңғыру бағдарламасын бірлесіп жүзеге асыруға ниетті. Болашаққа бағдар жастардың жетістік жолы. Жастар форумының қатысушылары осындай бастама көтерді. Форум жұмысына Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау облыстарындағы жастар ұйымдарының көшбасшылары, танымал блогерлер мен саңлақ спортшылар қатысты. Олар республикалық және азаматтық жастар ұйымдарын сенің жетістігің еліңнің жетістігі атты ортақ бағдарға жұмылдыру қажет деп есептейді. Қазіргі таңда өңірде 80-нен астам белсенді қызмет етіп отырған жастар ұйымдары бар. Елменім деген коалицияны құрып, біз осы жастардың жұмысының, жастардың ұсыныстарын басын біріктіріп, бір уақытта жұмыс жасайтын боламыз. Мысалы, экскурсиялар ұйымдастырып жатыр. Кейбір жастардың күшімен, яғни арты спорттық алаңдар салынып жатыр. Кейбір жерде, мысалы, өзінің туған өлкелерін, мекендерін қалпына келтіру жұмыстарын араласып жатыр.